Эй, сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Әлім ФФ. Бүгінгі видеода біздер дейтін ютуберлердің айдиін жазып көретін боламыз. Ал сендер арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңдар. Ал біз видеоға кеттік. Ал сендер короче, бүгінгі видеода біз неше түрлі ютуберлердің, алты ютубердің, короче, айдиін жазып көретін боламыз, достар. Ал кеттік, короче. Міне, бізде осындай аккаунт, міне, короче. Ал кеттік. Бұл деген бізде, біздерде, міне, короче, осындай аккаунт біздерде, ФФ Кинг. Бұл аккаунт бізде Досымжанның аккаунты, короче. ФФ подчас байланыста деген аккаунт, короче, 175 000 несі бар екен, лайкі бар екен. ФФ-ны тастап кеткен. Және де бізде мына жерде Штани Ангелмен, ё-моё, Дамирмен, кімнің, Нурстың ба, біреудің несін қоқ болған екен бізде, достар. Короче, бізде бұның ID неше түрлісі бар екен. Және де бізде бұл жерде короче, дым қызық жоқ, короче, дым қызық жоқ екен. Мынандай маска бір, короче, мына жерде дым қызық жоқ екен, достар. Ал кет, келесі ФФ короче, ютуберімізге кеттік. Міне, бізде осы аккаунт. Және де бұл жерде Дамирдің аккаунты, короче, достар. Ой, Дамир деппін ғой, Адайс па, біреудің аккаунты, короче, Адайс қызының аккаунты, достар. Короче, ФФ-ны тастап кеткен екен. Сакурадан бастап, короче, ойнаған. Алтын мына жердің бүткілі, бірақ та ақтары бар екен. Короче, мына жерде бізде Дамирдің аккаунтында ештеңке де жоқ екен. 18 000, 18 171 лайк бар екен, 70-ші уровень екен. Ал тым қызық жоқ. Кет, қалған аккаунттарға кеттік, короче, ютуберлердің аккаунтына кеттік. Давай, міне, бізде Хинатаның аккаунты, короче, кеттік, көрейік. Ё-моё, міне, бізде мынаның қанша, қалғандары, короче, сары, жартысы не екен, қалғаны сары екен. Сакурадан басталмаған аккаунт екен, әлі күнге дейін ойнап жүр екен. Дамыған, нормально дамып кеткен екен, короче. Мына жерде нормальный 15 уровень екен, басқа көтергенде боринтик. Және де мына жерде мынандай автоматтармен қатты ойнаған кездері бар екен, короче, достар. Ал мына жерде тағы да басқа менде ФФ Макс. Егер де, достар, ФФ Макс екен, короче, оны ашып қажет жоқ бізде, короче. Мынаның екінші жағын көретін боламыз. Лайк басып қояйық. Бұл жерде оның лайгі, короче, 65 696 екен. Короче, дым қызық жоқ екен бұда да. Ал келесі аккаунтымызға көшеміз. Міне, бізде осындай аккаунт, достар. Және де бұл Бізде Дамирдің аккаунты, короче, достар. Дамирдің аккаунтын көретін де кез жетті ғой, достар, енді. Дамирдің аккаунты әлі ойналып жүрген аккаунт екен. Короче, 106 мың лайгі бар екен. Короче, бұның, короче, сатып алған жері Сакурадан басталған ба екен? Сакурадан басталмаған екен. Короче, Сакурадан басталмаған екен, достар. Ё-моё, ну чё за хуйня? Ал мына жерде бізде деген, короче, дым қызық жоқ екен. Оружиядан дым жоқ. Короче, достар, бұны тастап кеткен сияқты, ФФ-ны тастап кеткен сияқты болып көрініп тұр. Бірақ та ойнап жүр екен. Кейде ғана ойнайды екен. Өзінің ай несі екен, 21 уровень, короче. Ал келесі аккаунтымызға кеттік. Бесінші аккаунт па, сондай аккаунтқа келіп қалдық. Короче, міне, қанша? Алтыншы ма аккаунтымыз, короче. Ал міне, бізде аккаунтымыздың аты Нурстың аккаунты, короче, мына жерде атын өзгерткен, басқалар ұрлап кеткен сияқты болып көрініп тұр маған. Басқалар ұрлап кеткен сияқты болып тұр. Прям ше тиктокер екен, және де тиктогын салып қойған Нурс деген братанымыз, короче. Мына жерде осындай осындай заттар бар екен, осындай осындай заттармен көп ойнайды екен. Бізде дейтін осындай, короче, міне, және де бізде осындай. Келесі жағын көрсек, мына жерде бізде біреулердің аккаунт несін қойып қойған екен, өзінің киімдерін қойып қойған сияқты көрініп тұр. Ал бұның аккаунты, короче, кішкене нормальный лау, 70-ші уровень екен. Ал келесі аккаунтымызға көшейік. Міне, бізде осындай аккаунт және де қорқыныштылау, 6666 деген қорқыныштылау енді. Және де бұл Трел Кранк деген біреудің аккаунты, және де бұның уровень аз, бірақ та бүткіл лайгі бүткіл әлемнен көп аккаунт екен, және де аз уақыттар өткен ақырын көтеріп бастаған. Бұл қорқынышты аккаунттардың бір бөлшегі, короче, достар. Нормальный аккаунт, бірақ тастап кеткен аккаунтты. Ал осымен видеомыз соңына жетті, достар. Сендер мен арнама тіркеліп, лайк басып отырыңдар. Лайк басып отырыңдар, короче, мен аккаунтыма тіркеліп. Давайте, 20 подписчикке аз қалды, давай 20 подписчикке жеткізіп тастайық. Ал сендерге сенемін. Ал давай, Don't blink. короче. The show's about to begin.